елімізде 79 мұнға жоқ көп пәтерлі тұрғын үй болса оның 20 мыңнан астама күрделі жөндеуді қажет етеді 2176-сы апатты жағдайда тұр бұл үйлерді жаңалау жұмыстары өңірлерді дамыту бағдарламасы саясында жүзеге асырылмақ көп қабатты нысандарды жаңғырту кезінде жаңа талаптар мен қауіпсіздік шаралары сақталмақ ол жетіктер тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасында көрсетілген құжат мәжілістің қарауында жатыр аталған заңды әзірлеу кезінде осы саланың ең өзекті деген мәселелер талқыға салыныпты соның ішінде пәтер иелері кооперативтерінің жұмысы ерекше назарға алынған көбіне пәтер иелері кооперативтерінің жұмысына халықтың көңілі тола бермейді тұрғындардың айтуынша олар түбіртек бойынша тиесілі қаражатты төлейді алайда жиналған қаржының қайда және не үшін жұмсалып жатқанын білмейді ал жаңа құжат бойынша бұл жұмыстар ашық түрде жүргізілмек бір счетқа барғаннан кейін көре алмайсың да ол ы, біз жиналған ақшаға біздің үйге жұмсалып жатыр ма көрші үйге жұмсалып жатыр осы мәселені осы заң бойынша бөліп отырмыз ә, мүлік иелері бөлек болу керек оларға қызмет жасайтын компаниялар бөлек болу керек қандай жұмыс жасалып жатқанын ұялы телефон арқылы сіздер көре аласыздар